Алматы облысында соңғы 3 жылда ауыз судың сапасы айтарлықтай жақсарды. Мысалы, былтырғы жылы микробиологиялық көрсеткіштеріне сәйкес келмейтін сынамалар пайызы 3%-ден аса, биыл 2%-ден сәл асады. Сарапшылар мұны халықтың орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етілуі пайызының өсуімен тікелей байланыстырып отыр. Бүгінгі таңда бұл көрсеткіш 86% құрайды. Ал өнімдердің арасында сәйкес келмейтін сынамалар пайызы ет және сүт өнімдерінен байқалады. Өндірістік тауарларға келсек, балалар мен жасөспірімдерге арналған тауарлар назарға іліккен. Осы сапасыз тауарлардың басым бөлігінің 60%-ға жуығы шетелдік тауарлар екені айқын. Жалпы ағымдағы жылдың екінші жартысында қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің қызметкерлері 430-тан астам нысанды тексеріп, барлығынан заң бұзушылықтарды анықтады. Мамандар өздерінің жұмысына жаңа әдістемелер мен заманауи жабдықтарды енгізудің нәтижесінде өнімдер тауарларды зерттеуге түсетін. Ал сараптама жүргізу мерзімдері айтарлықтай қысқарғанын айтып отырды. Мысалы, бұрын микробиологиялық зерттеу жүргізуге 7 күнге дейін уақыт қажет болса, қазір алдын ала нәтижені 24 сағаттан кейін ақ алуға болады. Говорят, колбаса халал, а на самом деле есть... Мысалы, халал колбаса дейді. Шын мәнде, онда шошқаның ДНК-сы бар. Міне, осы жағдайда, осында гендік денгейдегі зерттеулер бүгінгі таңда өте өзекті болып отыр. Біз сол зерттеулерді жүргізуге кірсеміз. Олар тек бізде ғана, мысалы, республикалық зертханалар жанында болған. Біз алдағы уақытта әрбір облыс денгейінде осында зерттеулерді жүргізуге бет бұратын боламыз.